Павлодар қаласының Назарбаев көшесінде орналасқан халықтар достық альясындағы шағын формалар сынға қалды. Жылда шахарға көрік беріп тұратын мүсіндердің түр сипаты бұйыл өзгерген. Осыған байланысты тұрғындар әлеуметтік желіде шағымдана бастады. Бұл Назарбаев даңғылындағы халықтар достық аллеясы. Нысан тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы балансында. Бұл жерде жыл сайын шағын формалар, орындықтар, қоқыс жәшіктері қалыпқа келтіріліп, сырланып, гүлдер отырғызылады. Павлодар қаласы әкімдігінің баспасөз қызметінің хабарлауынша, биыл ашық конкурс нәтижесіне мемлекеттік сатып алулар порталында мердігер ұйым анықталды. 13 мамыр күні мердігер саябаққа барып, жұмыстармен танысты. Павлодарлық суретшімен келісім жасалды, материалдар алынды. 14 мамыр, яғни бүгін, кемшіліктер жойылады деп жазылған.